Kulağımdan da kuzmanın üstünden buradan kan getirdi. Kızları izleyip kesin bir kulağı basıyordu. Ağzıma değil kan. İnsult. Çocuğum yakaladım yakaladım. Çocuğum yakaladım. Özüm türemedim. Hadi özüm türem. Su koyun türem. Bunu bir türemedim. Bu şey türemedim burnuna türem. Bunu öldürük öldürük istiyorsun o değil. Otur bakarsın öldürük dün değil. Ha öldürük otur bakarsın değil. Sen bunu dün belesin o değil. Ha? Ha dün ben sürmedim özüm benim. Kaya türüp cürmüş? Cürüm de gittim ben. Міне 12 жыл апамыз отырған арбада баласы айтады дейді, сен бет дейді, сен қалай жүріп кеттің? Мүмкін емес дейді. Армыс сағайын адамдық борышымды өтейін деп кетіп бара жатырмын. Абай атамыз айтқандай, адамның адамды кершілігі, адамдық борышы біреуге есепсіз жақсылық жасағаннан дейді. Мына меркеде Тұрсынгүл деген апамыз 12 жыл бойы инсульт алып, оң жақ оң қолынан, оң аяғынан арбада отырып қалған креслода. Сонан кейін ары қарай басқа да аурулары қозып, асқазаны қорытпай, көп аурулар жамап алған. Осы менің асқан тұлға марафоныма сіңіліс қатынасқан екен, оның кейін Тұрсынгүл де қатынаса бастағаннан бастап, кереметте бір таңғажайып құбылыстар пайда бола бастаған. Яғни асқазаны жүріп, 12 жыл көтерілмеген оң қолын көтеріліп, орнынан тұрып жүгіне бастаған. Бұл шындығында да таңғажайып, орысша айтқанда чудо. Анау күні барам деп мен өзім кішкене суық тигізіп ап бара алмай қалдым. Шаруаларым болды және де. Енді бүгін арнайы сол кісінің кішкене көңілін көтеріп тағы да рухын берейін. Және де сіздерге де дәлелдеп көрсетейін деп сапарға кетіп бара жатырмын. Ақ жол тілеп қойыңыздар, ауырмаңыздар. Аурудың көбі мына адамның ойынан келеді. Оған дәлел жаңағы апамыз мыңдаған миллиондаған адамдар аурудың алдын алуға болады. Аурудың алдын алу үшін адам ойы мен эмоциясын көтере алу керек. Егер ауырып қалсаңыз да ой мен эмоцияны басқару арқылы адамның ішкі биохимиясын қолданып көптеген аурулардан емделіп жазылып кетуге болады. Осы жинаған білімімді мен сіздермен бөлісіп жатырмын. Барлық қазақ байда бақуатты болсын деп тілейміз. Толық репортажды қазір көресіздер. Бағана сіңіліңізбен сөйлестім. Өзін өзі кемейді ғой көбінесе. Давление сондай страшный немене болмаса, уайымдағаннан ғой да, отбасында бір жағдайлар болып уайымдаған. Қолыңға дейін давлениемді қарасын білмейтін. Ауырмай тұрған кезде давлениеңіз қанша еді? 110-мен жүретін. Нормально ғой. Сол қолған кезде ескерусін миға кетіп қалған ғой. Стресс? Келініміз онда да. Мен кеттім, аман болып, ажырастым деп. İki bala bulduk ortalarında. Nemereğiniz? Ha, nemereğim var. Sonra doğradığımda kalkalım. Sonra... Cumsta kaladınız mı yedin mi? Ha, cumsta. Sonra iş iş alsın beni de? Kulağımdan da, kuzumun yanısından buradan kan getirdi. Kızları izleyip kesemin kulağı basıyorum. Kan, ağzıma değil kan. Sonra bir şekilde biraz çıkardı. Yani yine bir yerde. İnsult. Sol stres, stres. Басқа іште дейміз. Мені қан кетіп қалған деді. Сонда неге түсірді жаңағы. Инсульт, геморрагия ашық жарылды ғой да? Не өзі документ берді. Ысық жинап қойыпты ғой. Адыш. Содан үш жылдан кейін оң жағым парализация қалды. Аяқым сүйісіп қалды. Жүре алмай қалдым аяғымнан. Үш жылдан кейін дейді да? Жаңағы неден кейін. Инсульттан келді. Сонан кейін сөйлемей қалдым. Сөзден қалғаннан кейін қайдақтым больницаға. Сонда
Ucağım dirildip, onun ayak kolum dirildip, işim içimi. Dirildim, böyle bu. Parkinson baydı bu da. Parkinson dedi o. Dekin seni. Seni kurdu o. Parkinson beni çağırdı o. Son kadar derin Parkinson bu da. Parkinson. Hı, sen de oldun. Su, suyla ömür sürüyorsun. Ben işte burada oradan oturamayım. Sünca, sinim. Yani kuştu da oldu, kurdum koyun. Kuştum tarafım buldum da. Sizin denizden gelince. Turdunuz da? Aha, ya, cem ağabeyin içinden gelince. Nasıl atalım? Aha, sürdüm. Şimdi umarım kadar basımı düzüldüm. Dalağa çıkıp ettim. Cürüm? Aha, ben onu tüketim. Bacağım. Tayakta mı tüketmişsin? Çocuğu var. Çocuğu var. Tayakım çok derindi. Özüm git kalkam bu. Turp be? Tayakta. Adımda süt duram. Tükününce su bulam. Ben isteğim gibi, kırıcığım gibi. Sünün soğuk. Kaçan orma gelim. Aha. Ya ne bitirdi. Sen ciddi türüp kurum o. Ciddi numara değil. Ben sizin denizi kurum. Ciddi sekiz gideyim. Ha. Ben kaçak daha kurum. Sizin denizi. Şu kaçak kurum. Yaksı düşünüp kurum otursun öyle. Düşünüyorum. Düşünüyorsun öyle. Sonra kaçakla gel. Ya özünüzün ağız şu kuydum. Oradan turup. Hunyalar tayaksız var onda. Keresin sayamız diyeyim. Bırak beni de turat. Kuyada sen bana bakıyorsun, baba ne istiyorsun dedi. Sonra dedim, canı korumuşum, o mümkün emes dedi. Şimdi bitti babam. Niye mümkün emes dedi? Sen de senin yüzünü türüp türküttüm. Şimdi ben size soramam. Kurumuzdur bu yani. Ben size soramam, şu anda kalıyor türüp türüp dedi. Şimdi bir günde adam da çıkıp geleceksem, babam türüp karabası, seni özün gözüyle tırmayı yedin. Sen kalıyor türüp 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 babama uyutadın, seyir, sırrı köşek oturam, kepimin türü uzatın. Biz atıyız uyutadın, uyutadın deyip, rinciydi. Zaten de rımska vardı o, yani buna tüsünü kutu. Bizim özüm tıramadın. Hadi özüm tıram. Sergeli Bek Batırsın Köylü Akkeyge. Sınırlısı olup gelim, Tuğan sınırlısım. Esimin Tura Köl. O kısı ikinci grupadağı invalid. Ауырғанына 12 жыл болды, инсульт алған. Оң қол, оң аяғы жұмыс істемейді бұл кісінің. Онша қимылдата алмайды. Өте қымбат дәрілер ішеді, өте ұзақ емделді. Бірақ ешқандай анандай жазылып кеткен жоқ қысқасын айтқанда. Улучшение болған жоқ. Енді мынау 3 апта болды, бұл кісі асқан тұлға марафонына қатысып отыр. Ахметбек Нұрсила ағайдың сабағына қатысып отқан кезде bu kişi de bir keremet bir serpilis boldu. Apay, men sizge meditasiya jasap berem. Sonu kündüz tüske taman sizde endi kişkene energetika nemede kulaydı go. Qalay köngül küyüngiz tüsken kezde kulaqqa salıp sol meditasiyanı tıңдау керек. Son keyin mına barlıq bale sizde emdeytin mına dәрini ішіңіз әрине қажет кезінде ғана. Tıptı, krayni случай дейді ғой. Былай бұл бұны дәріңіз бір жеріңізде емдейді, бір жеріңізді. Жаңа айтып отырсыз ғой, бір жеріңізді қиратады ғой. Бауырды. Бауыр, бүйрек, бәрін етеді. Сондықтан сіз дәрі ішпеуге тырысыңыз. Дәрі ішпеуге тырысыңыз. Ең бастысы адамның көңіл күйі. Көңіл күйі жақсы болған кезде мен сабақтарымды көріп отырсыз ғой. Мына үш немене байланысты мына. Нейро мына гормон, мен асқазан, иммунная система, гормональная, эндокринная система, нервная система. Бірақ бәрі көңіл күйден басталады. Мына мида нервден басталады. Жақсы ойлаған кезде, жақсы көңілденіп, мен тұрып кетемін, мен жүріп кетемін, бәрі жақсы болады деп, соны үнемі өзіңізге внушать етіп, жақсы музыка тыңдап, жақсы сөз тыңдаған кезде, милардың арасында нейромедиатор дейді, бір-біріне жақсы сигнал береді. Оның кейін ол мына қалғанша безге, бауыр безіңізге, жүрегіңізге бәріне нейропипи жақсы олсы арай сигнал береді. Ауырған кезде көзім жұмып отыра аламын ғой. Былай отыра аламын көзім жұмып да. Сен отыра аламын да былай отырып. Ана башпайдан бастап жаңағы не жақсы бір нәрсе леп келеді деп өзім сезінемін да. Соны жаңағы ауырған жеріме барып жаңағы катасельдеді ғой сол. Ойлаған жақсы нәрсе. Көмектеседі иә? Şimdi özüm cinsinim, kusun gibi duran gibi, kusun gibi bir beri orduğunu gibi, özümü gibi kalan. Kırdınız mı bize? Miydan kuduruyordu. Tolun tırsam bir oturuyordu. Yani basmayımdan basıp krizim can. Şarjak bir nesil de bir şey değil istedim. Sonra ayağımdan krizim. Ben de tırsam yemeğe geliyordu. Tırsam sizde? Tırsam.
жүрген несін сезем. Көз жұмып қалады. Көз жұмып, сіз айтамын көз жұмып отыр ғой деп. Содан жүрекке келген соң жер басыма мима келді жаңа. Тура сол неге барады ғой жаңа. Үйдің нетіп тұрған жеріне де? Үй. Қан ұйып қалған жеріне. Өзіме сол сезеді. Папсөйге кіріп кетіп жоқ болды. Сен өзім жеңілден жасап қалам. Тамаша. Жаңа қатты ауырып отқан кезде жаңа давление болатын сондай өзім жаңа светлячок деп айтатын тұн кіргіземін аяғымнан кіргіземін. Светлячок. Сөз шығарамын. Бәріне барады, бәрі түгел бәрі органдарымен барады және шығып кетеді. Жасап қаламын өзіме сол қойын. Ұйқым келіп жасап қаламын. Жақсы. Соны үйрендім сізден. Бірінші істегенде ойлағанмын не істеп отыр көзін жұмып. Көзінде көзін жұмып не істеп отыр дедім да. Қайтадан жеңіл болып қалдым. Қайтадан бердім. Қатты ауырған кезде түнде тұрамын да. Давление дәрісін ішпеймін. Сон сөйтіп кіргіземін. Шайымнан бастап көзін жұмып отырамын. Жаңағы келеді. Келіп бәрін түгел бәрі ауруларын аралап келеді. Сол басыма келгенде жаңа ауырып тұрған жері келеді да. Жоқ болып келген сияқты болады. Қайтадан шығарамын. Шыққан кезде жаңағы су болып кеткен сияқты болады да. Жаңа кірген кезде ысиды ғой. Шыққан кезде су болған сияқты болады. Екі жағым теңеседі да. Мен ұйықтап кетемін. Күнде істеймін оны мен жатқан кезде. Мен сізге одан да крутой, одан да мықты медитация жақында мен жазып дайындап жатырмын. Мына кванттық әлем деген бар. Мен соны миыма жетпей қойды. Соны мен айтамын, келесі жақында айтамын мен оны. Осы жылы мен кішкене қысқартып жасап жатырмын, қазір жалғастырамын. Квантовая физика деген жалпы жаңағын шығарғаннан кейін оны кванттық әлем неменеге жіберу керек. Аурудың бәрін. Осы іште отыр ғой. Жаңағы егер ең бастысы кереметсіз жаңағы сезінгеніңіз да. Ананы. Мен сізге үнемі сабақ айтамын ғой, адамның ойы қайда бағытталса, бүкіл күш қуаты энергиясы соған қарай бағытталады. Солай ғой. Соны түсіндіңіз ғой да, адамның назары қайда болса, күш қуаты сонда болады. Егер назарыңыз сіздің денсаулық, махаббат, жақсылық, болашақ, ұзақ өмір деп соған қарай етсеңіз, сіздің денеңізде былайша айтқанда, ғылыми түрде айтқанда, дофамин, окситоцин деген жақсы гормондар бөлінеді мына щитовидная железа, енді сіз білесіз ғой, оқыған адамсыз мысалы да, надпочечник, асқазанның безі жақсы гормондар бөлінеді да, көңіл күй жақсы болғанда одан кейін иммуноглобулиндер деген нәрсе бар. AGA деген иммуноглобулин, солар бөлінеді. Клетканы түсіндім. Сен бағана жасап жатқаныңыз дұрыс қазір. Бағана демалып тыныс алғаннан кейін қазір бүйтіп тыныс алып ақырындап үйреніңіз, оны мен сізге жазып жіберемін да. Деп демалдыңыз ғой. Содан кейін кішкене бір 2 секунд, 3 секунд, 4 секунд деп іште ұстап тұрыңыз. Сол құры күндіз күні бойы бұны анау таңертең жасайтын бар ғой, венхо. Мынау басқа да. Содан кейін бүйтесіз. Тол шығарма деп шығарасыз да, оны отырыңыз. Ана телефонның немесіне қарап бір 15 секунд, 20 секунд, 30 секунд. Содан кейін қайтадан. Содан кейін. Көбірек ұстап отыруға тырысыңыз да, көбірек ұстап. Сол тынысты шығарып жіберіп, сол кезде мына углекислота адамның обмен мына біз углекислота жаман деп ойлаймыз ғой. Оттегі жақсы, мына кислород жақсы. Мына углекислотаның пайдасы зор екен. Ол қалай деген, сіз мысалы деміңіз шығарып тастаған кезде сіздің тәніңіз оттегіні қалды ғой. Соны мына тән қолданып тастайды, углекислота қалады. Сол мына зат алмату процесіне сіздің мына денеңіздің спазм бәрін басылуына кәдімгідей көмек береді. 12 жыл болды. Мынау бұл кісі ауырғаннан кейін инвалидность алды, бірақ тағы да инвалидность екінші группаны алған 2017 жылы алыпты. Мына кісі мен қолымдағы, сол кісінің барлық диагноздары ғой. Асқазаны дұрыс жұмыс жасамайтын ол кісінің. Қазір тамақты дұрыстап ішетін болды. Содан кейін түн ұйқысы тынышталды, уайымдағанды қойды. Одан кейін жүрегі тынышталды. Сөзі анық емес етін. Қазір кішкене тоқтамды, анық сөйлей бастады. Содан кейін бір таңғалатыны, мынау оң қол оң аяғы ешқашан көтерген емес. Қазір оң қол оң аяғын көтере алады, қимылдата алады. Азанда тұрып өзі сыртқа шыға алады. Сондай кездерде бет қолын өзін жуып деген сияқты сондай іс қимылға жарамды болып қалды. Енді ағайға шексіз рахмет.
Мен бул марафонун шынын айтсам, Асхан Тулганын биринчи сабагына баштап катсам, ар бир сабагын кем дегенде 3 рет карайм. Конспект жасайм. О конспектни мына 10 басыларга жиберип отурам. Сонун катысып отуруп, аткенде де кошууда жөн көрдүм да. Sonunda osunda keremet netije bolup jatır. Sizlerge köp rahmet. Ahmetbek agayga rahmet. Jaňda sonu Töşkege aýtdym goý, Töşkege. Ahmetbek. Ahmetbek. Men jazyş sonu äsebi bolsa diýip, ol kuwanyp, türkip körüp, tyrgyzyp meni oturgyzyp süýtdi goý. Özüne türüp oturmaýdym goý. Bama garap otadym, bama tyrgyzatyn otadym. Men tamak tişemeýdim. Tamak tüzüm şem. Ben de özüm ötedim, ben de özüm alam. Ben de elim gibi iki de özüm ötedim. Sonra özüm kattağına geldim. Oranın gibi. Sonra cinsizdim. Aline, bir ayda turup gidiyorsun. Aşağı turup, sağ adam şavup yürüyordun bolasın. Sonra seni görük. Bir ayda turup, şavup, öz ayağınızı ben özünüzü yürüyorsun. İşte kul oturatın, ayaklarım silbiydin, çiçeğin silbiydin. Onu turmak turup, onu düzlemedim. Ağır olup durasın. Cengil. Turup cuvundunuz, basınızı cuvundunuz da? Basın, birinci rete cuvundum. Birinci rete neşe yıl? Balanız cuvup veriyordu mu? Balanız cuvup veriyordum. Balanız cuvup veriyordum. Niye aparat, uçak alıp. Akhağa cuvundur sat, aşağı verip sat, cuvundur. Erkek bala, kırmızı o cengiz. Cuvundur bir sözüst. Ana basın cuvup, olsam kim cuvup veriyordum? Özüm cuvup, kaç cuvundur. Bağımda kırınak tut. Kaç gözüm var diye hayal. Kaç yerge cüldünüz? Onu da, kuhnede. Onu parası, cıl su var, sık su kriz kullanmış. Kran, sonra açıp cüldüm. Öyle de cüldüm. Keliniz ketip bağında kaç yıl oldu? Kelinim bitkin 4 yıl oldu. Hı? 4 yıl oldu. 4 yıl oldu. İki bağımdan ketti. Yok, ana, insült alganda sol kelin ketken de kullandım deyisi var. Onda barıp, ağam bulak hep kustuk. İkinci rit gitti tür. Bazı gitti. O gün 10 yıl tırttı. Sağ da benim babam şüp gitti. Akşası köp ne isterim bilmeyi sonunda. Şüp. Yüzü kimeyi son. Kırdan kıza da. Kırdan'a gitti. Son kaldık. Akır arası tutundu diyeyim de. Ama ne gelip gitti. Kız mı? Cigit balları mı? Oğlu balları mı? Olur. Jastar ne şeydi? Bugün 17'de. Bugün mektep bitirip neye tutacağım? Kolejde mi? Aha, sonra tutacağım. Şimdi öyle. 12'de. Bugün babam tokur babası değil Almatı'da. O ölüm bir gün. Canında 40'a gel, ölüm bir gün. Ölüm bir gün. Aslında üye var, maşinası var. Tokur babası değil. Sıra tüm sıcaklar var. Yeri yok. İki babakta bir kelin giderme ötürüm koy. Bir kelin türme yatır koy. Sonra ben öyleyse koyandı. Sol oy, ana gün ben aittim koy. Sol oylagandan, sol jaksı bolup ketse, sol oylagandan, oyumdagan jaksı bolup ketse, jaksı bolup ne de oy. Kança oyladınız? Onun kömök jok koy. Yeni karanız, sizge en aldımen adam özün oylau koy. En aldımen özünüzde oylayınız. Siz kalgan Allah kança ömür berdi, Tırsıkıl apay. Allah kança ömür berdi, bitip oturup emes. Bir kırınç. Yani kança Allah ömür berdi, bitip oturup emes. Turup, özüme özüm kizmet jasap, özüm ayağımdan turup ömür süremin dep. En bastısı, apay, bir kırınç. En bastısı, sizge Allah ömür berdi, densaulık kuat berdi. Sol kuattın arkasında siz ayağınızdan turup, мысалы қыдырып, ел аралап, ал әркімнің өзінің тағдыры бар. Біреудің тағдырын біреу жасай алмайды. Сіз сыртқы неменеге, мысалы, келініңізге, немереңізге, ауа райына ештеңеге әсер ете алмайсыз, солай ғой. Әуе ете алмайсыз ғой, қазір мысалы, далада жаңбыр болып тұрса, оны тоқтата алмайсыз. Біреу ашуланып жатса, біреудің мінезін түзете алмайсыз. Ешкім түзете алмадыңыз ғой. Түзете алмадым. А? Енді соның кеселінен өзіңіз ауырдыңыз. Міне, неше жыл отырсыз. Сол сізге қажет пе? Қажет емес қой. Керек емес. Мен бірдеңке айтайын сізге, миыңызға үнемі мен айтам, соны кіргізіп алсаңыз, бүйтіп айтыңыз енді да. Менің өмірім өткен емес,
Менің өмірім қалғаны деп. Қалған өміріңізді қалай өмір сүресіз, ол сіздің қолыңызда. Өткен өміріңіз, отырғаныңыздың бәрін ұмыту керек. Енді қанша өмірім қалды алла, соны мен осы төсекте жатып, дәретке барамай өтірем бе, жоқ өзім тұрып, тамағымды істеп, өзім жуынып, моншаға, қонаққа барып өткізем бе, ол сіздің қолыңызда. Ол неменеге байланысты деген? Ең бастысы көңіл-күйге байланысты. Көңіл-күйге байланысты. Өткен жолы мен мынадай немене жасадым мысалы. Әркім өзінің өмірі бар. Мысалы, сіз, мысалы, балаңыз сіз ба, сіз емес пе? Сіз бөлек адам, сол бөлек адам, солай ғой? Немереңіз сіз ба, сіз емес пе? Емес. Ол бөлек адам. Сіз өзіңіз бөлек адамсыз. Сондықтан сіз өзіңізге, өзіңіз ғана көмектесуіңіз керек. Тұрып көрсете аласыз ба? Суға отырам. Қане, күхнеге бар. Мазақтан күхне? Жақын, бай бір жерде. Бұрын бүйтіп жүремейтін. Осы жерде тұрамайтын орнына тұрам. Төменде жаңағы келіп, былай келгенде бұрын шайланып кетеді, шай қойып ішемін. Басымды мынадан жудым. Мен шай аламын деп қалай дейін, заттай қалам жейтін. Сен қайда орнына барамын. Қане қой. Отырам. Тазы таяқсыз жүріп кетесіз кейде, де? Кейде жоқ, ұмытып кетемін. Ұмытып? Жоқ, кей баламдан кейін іздеймін, орнына тұрады. Солай болады. Сонда сөз бар, бұрын жетпейтін мұндай. Келемайтын, жата беретін, бұлай балам келіп тамақ бердім, күліп. Өзі қолысатын кезі ғашыққа, ғашыққа орысатын күлет. Күлет дейсіз бе? Неме деп? Қайтып жүрсін дейді. Қайтып жүрсін дейді ме? Қаймадан өзі жүрсін. Сен бұрын өзірік істегесің ғой дейді, отырмағасың өзірік дейді дейді. Өтірік отырмағасың дейді ол. Жүрмада кесін дейді ол. Жүрмада кесін дейді ол. Сенімді тұрып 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 кеттім дейді. Жүгінемін дедім, аяқ қолым істеттім. Сонымда сарғызды бірін өсірек жүргізді, сен бөлінді. Сен жүргізді өсірген. Бірінші рет өзім 12 жылда бірінші рет қашы істеп жедім. Бірінші рет? Неше жылда? 12 жылда. Сергін баламның қашасын деген ғой. Баламның қашасын деп жүрген ғой. Бірінші рет қашы істеп жедім. Тәмді қып өзім май салып ойып кеңіп. Оның бәлі. Сен бұрын жүрігі бәлесің ғой дейді, балам. Сен өтірік өтірік қазір не өмір сүрігі. Еркелеп отырғасын дейді ғой. Әдей, мен сесін деп қойғасың ғой дейді. Сонда өтір, қызық. Сен өзім қазанды бір жеті ұстадым 12 жылда. Қазанды ұстамағам бұл қазан. 12 жыл қазан ұстамағасыз ғой? Ұстадым ғой өткенде. Қашап сұрдыңыз. Сен сергенде сен жүрігін бәлесің ғой дейді. Жүргізген бәлесің ғой өтірік. Қалай жүріп кеттің дейді. Қалай жүріп кеттің, жүріп кеттің дейді. Шынмен өзіммен өзім. Қалай тұрып жүрміз? Жүрдім бе, кеттім бе. Бір тұрып. Таяқ ұстамай болай ғой. Мен қазанды алдым ба едім. Қашан алдым ба едім, пісіріп. Енді қойып. Міне 12 жыл апамыз отырған арбада. Баласы айтады дейді, сен бет дейді, сен қалай жүріп кеттің? Мүмкін емес дейді. Мүмкін емес дейді, да? Басыңды жүруің де мүмкін емес, сен біреу келген ғой, жүріп берген ғой. Біреу жуып берген дейді ме? Өзің жүріңді сен сенбейді. Мынаған жуып алдыңыз, а? Өзіңді сөйтіп. Енді біраздан кейін жүгіретін боласыз. Аға, жеңілмін. Біраздан кейін жүгіретін боласыз. Мен сізге ана қуаттану сағатын беремін, медитация беремін. Содан кейін дәріні азырақ ішуге тырысыңыз. Жаңа мен айтқан тыныс алу жаттығын қазір үйретіп беремін. Соны күндіз күні бойы жасай беріңіз, жасай беріңіз, жасай беріңіз. Мына бәрі ағза отырып нетіп қалғаннан кейін бос радикалдар жиналып сізге сөйтіп қалған ғой. Ең бастысы жақсы көңіл күй. Мен сізге көп ана медитациялардың түрін беремін. Бірінен кейін бірін тыңдап жүрсеңіз болады. Мен атым Амангелді Беділбайұлы. Осы әріптеміз Тұрсынгүл Жұмабайқызы. Қазіргі жағдай енді жағдайына келетін болсақ, енді мынау бауырым Ақымбет Нұрсила бауырымның мынау Асқан тұлға деген марафонына қатысқанына 3 апта болды. Сол кісінің рухани жүргізген марафонынан содан жақсы әсер алдым дейді. Енді бірінші Аллах, екінші сіздің
жаңағы көңіліңіз болса керек. Қазір жағдайы жақсырақ, әлде де болса да жаңа сіздің марафоныңызға қатысам деген несі бар. Енді әр нәрсе Алланың қалауымен болады ғой. Я, айтыр сіздің сол айтқан нелеріңізден жаңа шипасын берсе дейміз. Сізге үлкен рахмет, аласыңыз шексіз. Менің өмірім өткен емес, менің өмірім қалған деп есептеңіз. Өткенді ұмытыңыз. Бәрі өмірім қалған. Қалған өмірді қалай өмір сүресіз? Сіздің көңіл күйіңізді ұстауыңызға байланысты. Көңіл күй жақсы болған кезде адамның ішінде биохимический завод бар. Биохимический завод, ана фармацевтический заводтан мың есе артық завод ол. Олар мына иммуноглобулиндер А деген болады да, иммуноглобулин АГА деген сол өз бөлінеді. Ага, көңілденген кезде. Сіз болашағыңызды ойлап, жақсы ойлап айтсаңыз, міне балам бәрі жақсы болады. Балам тағы да келіне келеді. Қартайып 80-ге кеп секілдеп отырған жоқ қой. Жақсы келіне келеді, содан кейін бір жақсы Құдайға қараған бір қыз әкеледі, содан кейін немерелерім болады. Жақсы болады деген ойды ойлай берсеңіз, көңіліңіз, көңіл күйіңіз жақсы болады. Содан кейін егер осылай неткеннен кейін ақырын таза ауаға шығып, таза ауамен жұтып күнде бір 5-10 минуттан жүріп-жүріп отырсаңыз болды. Есіңнен шығып, сіздің көріп өле, сенсің бе, қалай жүрсің дейді. Кім айтады? Сіз кім? Сен қалай тұрсың деп тұрмын дедім. Сенсің бе дейді, мен тұрсың дейді. Сен қалай тұрдың дедім. Есесің дейді. Есің бе осындай. Ахметбектің дадым деп айтыңыз. Тұрдым. Сонын жаттықты тұрсадым, өзімді, өзім неғылым дедім, қайрадым дедім. Аха. Қоттадым жаға, қай. Сәретмін қоттадан соң жүріп кетті. Өле сен, мен сен, сен бе сен, сенсің бе деп қалып тұрдым дейді. Сен бағдарымын тұрды әртізің қалай тұрсын дейтім деген осылай. Жүргіз мен сізге тыныс алу жаңа жаттығын көрсетіп берейін. Осылай болды. Кухняға кеттім ғой. Бірінші рет. Басында жүрдім. Қазанды алып қашырып дедім. Өзі істеген кешеңдеттім ғой. Кешке қаша жасадым. Сен сенге айтады, сен арманың репсің кешке қаша. Ақа репсің ғой дейді. Сен сенге екі жеті жұмсайды, кеме қалады. Не түсем сымызды берем саған түсем. Сым саған түсіп. Сөйін ке деді мен үшін азап болдын. Сөйін сүйіп апе, көйіп апе сұрасын. Сөйін өзім апе сұрасын. Сөйін аған аған рахат қалай алға көмес олай болайын. Бұрын жағдайда сол жаса бересін. Ама құрылмай қат қалған көп. Бәрі қалыптасып келе жатыр. Қазір мен сізге телефоныңызды наушник бар деп тыңдайсыз ба наушник? Бәрі наушник келеді. Неге мен сөйлеймін? Сол маған проблема болады. Неге мен сөйлеймін? Жоқ, жақсы сөйлеп отырсыз қазір. Енді итіп айтпаңыз, сөйлей алмаймын деп емес, мен сөйлеймін, мен салмын. Міне, міне. Бұл процесс, Тұрсынгүл апай, бұл процесс басталды ғой, жазылу процесі. Енді тоқтамайды, енді жүгіріп, кейін марафон жүгіретін боласыз, менімен бірге. Жарай ма? Марафон дегенді білесіз ба? Білемін. Вот марафон жүгіретін боласыз, Алла қаласа. Жәнде біреу болса, стадионға таңғы бесе жүгіруім керек оған жәнде ешкім жоқ қой. Таңғы нетпей ақ қойыңыз, күн жылып кішкене еткеннен жыл киініп ап, алысқа емес, жақында тері қатып қалып жүрмесін, ары бері жүріп, келіп отырып. Жаңа тыныс алу техникасы қарапайым, мен сізге оны жазып жіберемін. Бүйтесіз міне ішіңізге, менімен бірге жасаңызшы мысалы. Бір, екі, үш, төрт, соң кейін демін шығарыңыз. Енді ұстап тұрыңыз, шамаңыз жеткенше. Сол кезде мына бағанағы жұтқан кезде кислородтар адамға нетті ғой, ағзаға барды да. Шығарған кезде, шығарғаннан кейін тыныс алып ұстап отырғанда кислород жанады да, углекислый газ қалады. Солда мына ағзаның неменесіне, дұрыс ас қорытылуына бәріне кәдімгідей көмектеседі. Ұстап отырыңыз да, кейін шығарыңыз. Осыны күнде 20-30 рет, 20-30-40 рет жасай беріңіз. Отырған кезде қолыңыз бос қойын. Соң кейін негізгі минутына, бір минутта төрт рет демалуға дейін жеткізсеңіз жақсы. Төрт ақ рет демалу керек бір минутта. Біз бүйтіп қысқа-қысқа бүйтіп деп қысқа-қысқа демаламыз ғой. Соны минутына төрт ақ рет демалатындай, ақырын спокойно демалатындай демін ішке ұстап тұрып. Сол кезде
Sonun kömür keremet. Onu mına Неумывакин деген космонавтардын өмүрүнө жооп берген 30 жыл. Аны күн көрсөттүң го, бираз көрүп отсуң го да телефондон. Вот сонун сол кисинин айткан техникасы. Соңге Вим Хофтун техникасын жасайсып отуруп, жа 30 рет. Бар. А? Бар. Siz osunda burun on kolum istemet deyiz. Mınanı burun mına çaydı akıp beriydi özünüz ne düşünmeyiniz? Ağzıma saladın. Ha? Samahta ağzıma saladın kaskın. Ben kaskın dikizemeydim. Kaskın ağzı salıp beriydin. İkiyim bir söz. Çıkalım böyle, tüyü boğadın. Kazı özünüz yok olsun. Kazı özüm ben. Jaksı cürüp gittiz. Mına telefonunuzun nömerini aytınız. Jatka bilmeyim. Jatka bilmeyiz mi? Ha. Unutu kalam. Жақсы кино көріңіз, жақсы кино. Ана көңіл күй көтеретін, оны мен сізге ана сіңліңізге жіберейін кинолардың жақсы немелерін де. Осылай адамның көңілін көтеретін, сол мен табиғат жайлы. Табиғат жайлы жақсы кино, жақсы музыка, жақсы медитацияны тыңдау керек. Есін түсіремін. Түсер бәрі қалпына келеді. Мына пищевой соданы ыстық суға, ыстық қайнаған суға кішкене газ етіп жіберіп, үстіне ыстық су құйып, бір чай қасықтың жартысындай пищевой содан аласыз. Чай пищевой содан жартысындай, да? Жарты чай қасық. Мына саласыз, соң қайнаған суды құясыз. Газ етіледі ғой. Соң кейін үстіне тағы да су құясыз да, суытып қойып, жылытып қойып. Жыл күйінде күнде бір рет ішсеңіз болады, бір 20 күн. Ол мына ағзаны сілкілендіреді. Кислотно-щелочный баланс деген, сіз химик болсаңыз түсінесіз ғой кислотаны. PH деген бар ғой. PH 7-4-тен жоғары болмауға тиіс. Отыра бергеннен кейін, сіз ана дәрі іше бергеннен кейін сізде PH организм закисляется. Закисленный организм дейді. Закисленный организмде микробтар, бактериялар көп болады да, олар ары қарай сіздің ішіңізді өткізбей қаттыра беретін, оның кейін адамды улайды. Закислен организм. А щелочный организмде ауру болмайды. Щелоч деген жаңағы негіз. Сілті. Қазақша сілті дейді ғой. Мысалы жаңағы перекись, мына немене ас содасы организмді сілтілендіреді, ащелачивает. Оны тұрақты емес 20 күн ішіп тоқтатып, бір айдан кейін қайтадан бір 20 күн ішсеңіз болады. 20 күн ішіп. Яғни пищевой соданы жарты шай қасықты аласыз да, ананы гаститесіз. Соның үстіне су құясыз да, жыл кейін ішесіз. Соның кейін бір 15 минуттан кейін бір 5 тамшы, 10 тамшы немен тамызып, ана перекись водородын тамызып, соны ішсеңіз организмыңыз сілтіленеді, ащелачивается. Бірақ ең бастысы көңіл күй. Үнемі қайталауын жалықпаңыз. Менің өмірім өткен емес, менің өмірім қалғаны. Ал қалған өмірім қалай болады? Менің өзіме байланысты. Не төсекте жатып, өстіп, іштеңкені көре алмай өтем ба? Жоқ, қалған өмірімде жүріп, адамдардың қатарына қосылып өтем ба деп. Соның бәрі жақсы болады. Баламның да жағдайы жақсы болады. Немерелерім де жетіледі. Солардың тойына қатынасам, соның тойында билеймін деген ойды миға сіңіре беру керек. Соң кейін бағанағы медитацияны өте дұрыс жасап отырсыз да. Мына неткеннен кейін соны қай жеріңіз мысалы асқазаныңыз ауырса, соны асқазанға қарай бағыттап. Мен сізге тағы да бір кемінде 3-4 медитация жазып беремін өз дауысыммен. Соны бос кезде соны тыңдай беріңіз. Қуаттану сағатын жазып беремін, соны тыңдай беріңіз. Жақсы ма? Міне, қазір сізге жүктеліп жатыр, міне, құлағыңызға сабаңыз. Осыны тыңдап, ішіңізден қайталап. Және көз алдыңызға өзіңіздің шауып жүргеніңізді, деніңіз сау болғанын, тойда билеп жүргеніңізді, немерелеріңіздің тойына барып жүргенін бәрін елестетіп отырыңыз. Визуализация дейді ғой. Көз алдыма ба? А? Көз алдыма ба? Иә, көз алдыңызға көзіңіз жұмған кезде кино көрген сияқты. Естіліп отыр ма? Вот осыны күндізгіні ой тыңдаудан жалықпаңыз. Мына денсаулық чат деген чат бар. Міне көріп тұрсыз ғой, денсаулық деп жазылып тұр ғой. А? Осы денсаулыққа кіресіз. Кіргеннен кейін ең басын басасыз басын. Басын, мынан басын бір рет басып қалсаңыз, мынан бүйтіп біткен кезде мына жерде музыка деген тұрады. Міне музыкада қуаттану сағаты деген жазылып тұр. Осы үшеуін кезек-кезек тыңдай беріңіз. Өзіңіз жасап көріңізші міне. Бүйтіңіз міне. Телеграмға кірдіңіз. Телеграм деген білесіз бе? Білемін. Телеграмға кірдіңіз міне. Енді ана денсаулық чатына кіріңіз.
Üstüne bak. Şimdi bana zirte basınız. Üstüne basınız. Üstüne. Aha. Şimdi ne? Kaytadan basınız üstüne. Bassanız da onge münajemden joğarara götürünüz kişkene. Yani müzika degen turğa mine müzika. Müzikanı basınız. Müzika. O şerde tur mine. Osın basından bastap birincisin, ikincisin, üçüncüsün. Жақсы ма? Соң мен осыған енді сіздің жекеңізге де жіберемін. Оны ана балаңызға айтып беремін. Өзіңіздің жекеңізге біраз медитациялар жазып беремін. Жарай ма? Сөйімде не сұрақ бар? Да. Адамның иммунитетін көтерген кезде иммунитеттің атырақ сөйлесе ма? Екі түрі болады дегеніңіз ғой. Кетішіне. Иә. Гуморальный біреу. Сол гуморальный не түсінбей. Өзі жетік түсінбей қалдым. Оны сізге терең түсініп керек жоқ. Гуморальный деген мына химический немене де, клетканың ішіндегі енді жалпы иммунитет деген не деген кезде, кез келген адам мына ауамен, микроб, бактерия, соның тамақ ішкеннен кейін тамақпен келеді, тамақ шірейді уақытына шықпағаннан кейін, солай ғой. Соларды өлтіріп ана чужеродный дейді, теріс Ага, микробтың бәрін өлтіретін нәрсе ғой иммунитет. Өзіңіз химиксіз енді, да? Иммунитет деген сол ғой. Сол екі түрлік. Анау клеточный деген ол фагоциті дейді. Ол ана адамның ағзасында жүреді де, ананы прям жейді. Да? Ал гуморальный деген ол қанның ішіндегі химический. Негізгі адамның көңіл күйі жақсы болған кезде отырып просто ештеңке сыртқы жағдай емес. Мысалы айталық. Сыртта тұрып, мынаның ішіне мысалы мынау бір химиялық бір немене дейді, да, мысалы, да? Мынаған мынаны тастап жіберсеңіз, мынау әсерін береді ғой. Келісесіз бе? Келісемін. Мынау келіседі. Химиялық жаман болатын болса, мынаны ретіп шіретеді, да? Егер мынаның орнына тап-таза мен қазір көрсетейін сізге. Мысалы мынау химиялық дейді, да? Жаман орта. Среда. Химиялық нәрсеге мынаны тастасек, мынаны ретіп шіретеді. Ал бұның орнына мынау жақсы тап-таза среда болса, мынаны салсаңыз мынау үрмейді, солай ма? Да. Сондықтан сіздің мына неменеңіз, клеткаңыз, ішіңізде клеткаңның, да, тап-таза болғаны, таза болғаны жақсы. Ол үшін көңіл күй керек. Көңіл күй, жақсы көңіл күй болған кезде адамда жақсы гормондар бөлінеді. Сонымен мынау өзінен өзі жазылады. Сіздің ішіңізде деп айтайық, мынау клетка. Клетканың айналасындағы, оны ғылым тілінде эпигенетика дейді. Эпигенетика деген, даже адамның тегінен келе жатқан бір аурулар болады ғой. Әкесіне, шешесіне берілгенде. Сол мына немененің, гендердің өзі өзгермейді, бірақ оның немене эпигенетикасы өзгереді. Экспрессиясы өзгереді. Экспрессиясы өзгереді деген сөз, ол мысалы, басқа түрге айналып, сауға бастайды. Экспрессиясы өзгереді. Сонда біздің химиямыз, мысалы, эмоция деген ол химия. Ана күні мен марган сопқа салып көрсеттім ғой, есіңізде ме? Мысалы, марган сопқа салсақ, соң кейін ол түбінде тат болып бірден көп қалып қалады. Эмоция, сіз қайырдыңыз, не болады екен, ана бүйтті, неге бұлай болды, неге мен басыма келді дедіңіз, химиялық немене қалды, ол жиналып жатыр, жиналып жатыр, да? Енді сіз өзіңізді өзіңіз искусственно көңіліңіз көтеріп, жақсы көңіл көтерген кезде, мына ана клетканың айналасындағы немене среда, мысалы, мына сияқты көрсеткенде, сол аппақ таптаза болады. Соңен ана баланы емдеп жазады. Мынаны емдеп жазатын мына среда. Ол среда сіздің ішіңіздегі среда. Түсікті ғой, да? Сондықтан көңіл күй бар. Көңіл күй, бағанасы немене тыңдайсыз, қуаттану сағатын. Мысалы, мақсат деген жігіт, өзі бауыр ауырады, бүйрегі ауырады, инвалид. Өзі аварияға түскен, қабырғасы ба, төрт қабырғасы сынған, жамбасы сынып кеткен, төсекті жатқан. Айтқан, екі ай қозғалуға болмайды. Соң мен қуаттан сағат тыңдап, екі күннен кейін орнынан тұрып, бір аптадан кейін жүгіріп кеткен. Агрот егіп кеткен. Көрдіңіз ғой, иә? Көрдім. Иә. Вот сол мен қуаттан сағатына не ол не деген кезде, сол мына көңіл күйін көтеріп, өзінің көңіл күйін көтеріп. Мен соны түсінбедім де, да. Кішкене өзіме не де сол, енді қазір түсіндім. Түсіндік, жаңа мен түсіндіріп бердім ғой. Мынау сіздің клеткаңыз, ішкі ағзаңыздағы клетканың маңайында бізде 30 триллион клетка бар, да?
ол бір клетканың өзі үлкен бір қала сияқты. Бір клетканы өткен жолмен түсіндіріп бердім ғой. Оның ішінде митохондрия дейді. Ол электростанция, энергия беретін митохондрия. Өзінің тазалаушысы бар. Өзінің полицейі бар ана микробтарды өлтіріп отыратын. Өзінің жолы бар бір клетканың ішінде. Бірақ сол клетка қандай ортада? Сол клетка жаман ортада болса, клетка шірейді. Жақсы орта болатын болса, клетка клетка деген сіз, сіздің бүкіліңіз клеткадан тұрамыз ғой. Сол қайтадан жандан деген сіз. Сіздің мына тұрып кеткеніңіздің құдіреті, сіз ана мені ойлағаннан кейін соған сендіңіз. Соны медитация жасадыңыз, тыныс алу техникасын жасадыңыз, ең бас көңіл күй, содан кейін ағзаңыз өзіне өзі емдей бастады. Соны емдей бергеннен кейін дәрі ішпеймін деп өзіңізге немене беріңіз. Мен дәрісіз жазыламын деген өзіңізге миыңызға сондай установка. Мен дәрісіз, менің ағзамда фармацевтикалық завод менің ағзамның өзінің ішінде. Ол ағзаны, оны іске қосу үшін ол фабриканы. Мына оймен іске қосасыз. Соңғы жақсы әндер тыңдаңыз. Мен сізге телеграмға, өзіңіздің жеке телеграмыңызға көп жақсы әндер жіберемін, музыка жіберемін, медитация жіберемін, аудио сабақтар жіберемін. Соны тыңдай беріңіз, тыңдай беріңіз. Соңғы кейін мен сізге гарантия беремін, бір жарты жылдан кейін тойда билеп жүретін боласыз. Жақсы ма? Жақсы келесіз. Жақсы табамыз. Тасақында болған ма? Айбетпейді. Тасақында болған ма? Ау. Тасақында қасламаған айбетпейді деймін. Тасақын. А, жарайды оны деймін. Қолымды қысыңызшы дұрыстап. О! Қол қыс деген кәдімгідей. Күш бар. Күш бар. Күш бар, қайрат бар. Әке, әке шешеңіз мықты болған ғой тегі. Кезінде. А? Әке балуан болған. Әкем палуан болған. Палуан болған да? Иә. Бәсе қолғысыңыздан көрініп тұрса палуан болған. Менің боксер ағам бар. Боксер? Ха. А, бәсе сіз. Штангист ағаларым бар. Ау. Штангист. Штангист ағаларыңыз. Жа, қолғысыңыз деген керемет, жақсы. Ауыр жұмыс істеп өстік қой мал қарап. Сол сіздің тегіңіз мықты. Соң кейін жас кезде жұмыс істеген қайрат, күш соның бәрі әсерін беріп. Бүгін үйде отырған да білмейсің. Біз декретіне жұмыс істеп өттім. Жүз жасайсыз, апай. Жүз жасайсыз тұрамыз. Я маман жайлы не айтасың? Көмегі болды ма менің сабақтарым? Мамам последнее время қалай болса сіздің сабақтарыңызды оқи бастады. Мен де өзім жұмысымды ыңғайлап мына жолдың ары бетінен таптым. Енді осы кісінің жалпы жағдайына қараймыз. Әрине, туған шешең қарама, сен қарамағанды кім қарайды енді? Жоқ, бай, шыққанға, сыртқа шыққанға, сыртқа шығып барып келгенге дәрсі осы қазақпыз ғой, құдалығымыз бар, қойтұмылағымыз бар. Барып келгенде обязательно қасына бір кісіні қалдырмаса, қарындастардан біреуін, сіңілдерден біреуін, ол да қиындау вопрос. Тастап кете алмаймыз. Одан кейін біз өте қиын түніміз, өте қиын. Кемінде екі рет тұрамыз ғой. Уже сағаттап бірінде, азанға таман. Уже тұрып кетеміз. Жетте подъемымыз. Стабильно, суббота, воскресенье, не важно. Потому что суббота, воскресенье, үйге де қарамаса, келін жоқ көріп отырсыздар, кешіріңіздер, пока. Ну это, надеемся временно. Ничего. Негізі өзім үйленген. Жа айтты бәрін жағдайды. Жа улучшение значительный ма жоқ? Я сіздің мен өте, ну как, результат бар деп айта аламын. Анығынан. Мировоззрение поменялось мені. Она до этого была более скованная, то есть қалай так замкнутая. Қайғы немене? Я өмірі былай. Бір неке сұрақ қойсам, наоборот, жаман жағын. Сол қазір міне жақсы сөздің жарым істейді ғой енді. Сол көз қараса бер қарады. Енді приступтар болады, болмайды емес. Вот ничего. Кейде таяқсыз тұрып жүріп кететін болдым дейді ғой. Ондай бар, пысықтанып кетеді. Настольный столда, ол да дұрыс ары бері жүрген. Стол жағалайды, жүріп кетеді ана жаққа дейін. Беті оң жоғам деп барады. Ну и ажат көрем деп жатыңдар енді. Сағынады ғой жүргісі келеді. Сол.
Mine Tursunkul apaydın, apayımızdın jürgönün, jaksı öğün, közündeki ümitti, kuanıştı, körüp, yani alğısını estip kaytıp bara jatırmız. Şındığında da adamın mına ağzası, adamın ona özünün ışkı mükünçülügü, ışkı kuatının mükünçülügü tolğı əli zerttelip bolğan jok. Jakında bir osı Alamanda oqıp çıkan Gülcan degen dərger qarındasımız aytat, halkaralık konferansiyaya katnastım. Sonunda Avrupa'nın, Resiyedin, Türkiye'nin dergerleri oldu. En sonunda bärinin aytkanı, biz dergerlerinin kömögü, dərinin, başka kurulların kömögü 10%, 90% adamın işki kuatının oyanğanına baylanıstı, adamın senimine baylanıstı. Sonunda mende eşkanday kudret yok. Zaman turup ketkeni, apamızdın jürgürgeni. Мен ол кісінің ішкі қуатын оятуға себепкер болдым. Әрине, бірінші алла, соңғы адамның ішкі қуатын оянғаны. Осындай қуаныш сыйлағаннан бақыт ішінеке жоқ. Мисников айтқандай, адамның ой арқылы адам өзі ауруы жіберсе, бұл кісінікі де ешкім, мысалы, ұрып кеткен жоқ, ешкім ішінеке егіп кеткен жоқ, уланып қалған жоқ. Стресс, депрессия. Отбасында бір жағдайлар болған, сол стресс, депрессияның кеселінен инсульт алып құлаған. Егер сол адамның ойы адамды құлатып, адамды сосындай дертке шалдықтырып жүретін болса, адамның сол ойы мен эмоциясын басқара алған адам сол аурудан жазыла алады. Соған дәлел міне жаңа қапамыз осылай мен жүздеген, мыңдаған, тіпті миллиондаған адамдарға қазір мына интернет арқылы көмектесуге болады. Сіздерге де айтатыным, міндетті түрде менің Инстаграмыма тіркеліп алыңыздар. Мен Инстаграмда биода денсаулық деп бөлек жазасыз. Чаты бар. Сол жерде адамдар өздерінің пікірлерімен, жетістіктерімен бөлісіп отыратын болады. Және де менің Инстаграмыма тіркеліп алыңыздар. Алда тағы да көптеген мен осы тегін сабақтарда өткізем. Адамның ішкі потенциалын, ішкі рухын қалай пайдаланып, ең бастысы аурудан сақтану әрине. Ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде деп жатады ғой. Сол аурудан сақтану ол үшін дұрыс тыныс алу, дұрыс жүру, дұрыс тамақтану, дұрыс ойлау, эмоцияны басқару біріншісі сол. Егер де алда-жалда ауруға шалдықпасаңыз, дәл жаңағы дұрыс тыныс алу, дұрыс тамақтану, ой мен эмоцияны басқару арқылы сол аурулардың көбінен дәрісіз, дәрігерсіз де емделіп кетіп ұзақ жасауға болады екен. Ауырмаңыздар, барлық қазағымыз байда бақуатты болсын.